Біздің қарастыратын тақырыбымыз рационал сандарды көбейту және бөлу. Енді бұл негізі оңай тақырып болып есептеледі, тек қана таңбалар ережесін есте сақтауымыз керек. Міне, екі теріс санның көбейтіндісі немесе бөліндісі, кітапта бөлек беріледі, көбейту бөлек тақырып, бөлу бөлек тақырып, екеуінің ережесі бірдей болғандықтан мен бірдей түсіндіріп жатырмын. Екі рационал санның көбейтіндісі оң сан болады, екі теріс санның көбейтіндісі оң сан болады. Оң санмен және теріс санның көбейтіндісі теріс сан болады. Орындар ауыстырса да болады. Енді осы ережен тура бөліндігі де осы жарайды. Екі теріс санның бөліндісі оң сан, теріс сан мен оң санның көп бөліндісі де теріс сан болады. Енді қараймыз. Мысалы, минус 3-ті көбейтеміз минус 4-ке. Минус 4-ке. Кәдімгі өзіміз білетін ережедегі 3 жердегі 4 қанша болады? 12. А мына минус пен минус таңбалар ережесінде плюс болады ғой, демек мына плюс 12 болады. Егер минус 3 пен 4-ті көбейтетін болсақ, ол минус 12 болады. Ал 3 пен минус 4-ті көбейтетін болсақ, ол да бізде минус 12 болады. Өйткені жаңа айттық, бір минус болса, ол онда минус болады. Екі рет минус болса, ол плюс болады. Ал енді сұрақ, неге мына жерде минус 3-ті жақшаға алмадық та, мына жерде минус 4-ті жақшаға алдық? 4 арифметикалық амал бар: қосу, азайту, көбейту және бөлу. Осылардың қандай да бір екеуі қатар келген кезде, мына көбейту, азайту болып қатар тұрмау керек. Ол жақшаға алынады. Демек, бұл жерде мына минус азайтуға жатпайды. Бұл жерде бұл тек қана санның таңбасы деген сөз. Енді бірнеше минус сандарды көбейту керек болса, мысалы минус 2 көбейтілген 5, мысалы мына жерде минус 3 көбейтілген минус 4 деген сияқты. Енді бұндай жағдайда біз тек қана минустардың санын санай саламыз. 1, 2, 3. 3 рет минус болса, ол минус болады. Өйткені мына 2 минус плюс болып кетеді де, мына 1 минус өзі қалады. Енді 2 мен 5-ті көбейтсек 10, 3 пен 4-ті көбейтсек 12, 10 мен 12-ні көбейтсек 120 болады. Демек, бұдан шығатын қорытынды, егер минус 1-дің дәрежесі 2 болса, минус 1-дің дәрежесі 4 болса, минус 1-дің дәрежесі 6 болса, сол сияқты жұп сандар болса, 2, 6, 4, 8, 10, 12, 24, 36, 48, 56 деген сияқты 100, 112 жұп сан болса, одан плюс 1 шығады. Демек, минустардың санын санай саламыз тек қана. Ал егер минус 1-дің дәрежесі 1 болса, тек минус 1-дің дәрежесі 3 болса, минус 1-дің дәрежесі 5 болса, 47 болса деген сияқты тақсан болса, онда бізде ол минус болады. Мысалы, енді қарастырып өтейік. Мына жерде мысалға 1, 2, 3, 3 болды ғой, мына жерде онда минус сан болады. Ал егер тура осылай минус 2, минус 5, минус 3, минус 4, біз не істейміз, тек санай саламыз. 1, 2, 3, 4 дейміз де, онда ол плюс 120 болады. Енді бөлуде дәл осылай. Мысалға минус 27-ні бөлеміз минус 9-ға. Кәдімгі 27-ні 9-ға бөлеміз де, 2 минус ол плюс болып кетеді, 3 болады. Егер минус 27-ні 9-ға бөлу керек болса, ол минус 3 болады. 27-ні минус 9-ға бөлу керек болса, ол да бізде минус 3 болады. Өйткені біз жаңа айттық, таңбалар ережесі бойынша минус пен плюс минус болады. Минус пен минус плюс болады. Тек қана осыны сақтап отырсақ болды, есебіміздің барлығы дұрыс шығады. Қалған көбейту бөлулер, ол бөлшектерді көбейту, олар болса 5-ші класстың бағдарламасы бойынша кәдімгі өзіміз еске түсіріп шығара береміз. Ал енді сандардың дәрежелері болған кезде қалай болады? Егер мысалға былай болып тұрса, минус 3-тің квадраты болса, минус 3-тің квадраты деген жаңа айттық қой, 3 пен 3-ті көбейтеміз, плюс 9 болады. Егер минус 2-нің 3 дәрежесі болса, біз жаңа айттық, минус 3 рет, 5 рет, 7 рет, тақ рет кездесе, онда ол минус болады. Кәдімгі 2-ні өз-өзіне 3 рет көбейтеміз, онда ол 8 болады, бірақ бізде минус 8 болады. Міне, осылай есептерді шығара береміз.